Бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен бірге Абдурахман KZ. Мен бүгін хлопушка жасайтын боламын. Мә, хлопушка деппін ғой, пушка жасайтын боламын. Пушка кәдімгідей екі оқпен ататын пушка, бір оқпен атпайды. Классический пушка көресіздер. Ендеше, видеоға көп созбай кеттік. Достар, міне, келдік. Қандай блоктар керек екенін айтайын. Бедрок керек, спичка керек, осындай огонь, динамит керек, ТНТ, красный камень, нажимная плита, вода, сосын лестница. Міне, бір, мә, бедрокты аласыздар да, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, мә, алты. Осы алты блокпен тұрады. Өйстіп қоясыздар. Екі оқ атады, бір оқ бес. Обычный деп ойлап қалмаңыздар. Бір достар, ренжімеңіздер, Абдурахман KZ жазып жатыр. Мә, мен қорықпын. Екі ТНТ қоясыздар өйстіп. Сосын нажимная плитаны аласыздар да, былай қоясыздар. Бүйтіп, бүйтіп, үшеуін қоясыздар. Мына красный камень үшеуін қоясыздар. Сосын мына спичканы дайындап қоясыздар да, қолыңызда ұстап тұрасыздар да, мына нажимная плитаны басасыздар, кішкене күтесіздер. Мына екеуін басып қалады, екеуі атады. Міне, бардық кәдімгідей. Көрдіңіздер ғой, біреуі ұшып кетті айдалаға. Қазір қайтадан көрсетейін. Ұшпайды енді, просто баса алмай қалдым. Міне, міне, енді ұшады. Міне, міне. Ту, жоғарыға шығып кеттім. Ерте істеп қойдым енді. Ерте істеп қоя беремін. Бүйтіп басасыз, кішкене күтесіз, басасыз. Ұшты. Ту, неге? Ерте басып қоя беремін бәрін. Қазір енді істеймін. Последний шанс. А, болды, болды. Ема, қалай жарғанын. Қатар қатарына үш рет жаз. Мынау жаңағысы тесіп тастады жерді. Мынау енді екіншісі, анау үшіншісі. Достар, соқпай қоя тұрайын. Достар, видеоны лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Абдрахман KZ. Сау болыңыздар, достар.